Достар, банкоматыңыздың осы артындағы цифрасын ешқашан айтпаңыздар. Себебі интернет арқылы адамдар, алаяқтар, кешіріңіздер, алаяқтар осы алдыңғы цифраңызды және алдыңғы аты жөніңізді жазып, датасын жазып, осы артқы цифрадағы номерді жазса, ол сіздің ақшаңызды алады және төлем жасай алады. Кез келген, мына көріп отырсыздар жоғарыда. Осылар емес, тек кез келген нәрсені төлей алады. Сондықтан мынаны кез келген адамға көрсете бермеңіздер. Бірақ сіз бір жақсысы біле аласыздар, оны қай жерде жасалғанын, қай жерде деп айтпаймын, бірақ қай нені сатып алғанын, қанша сумма кеткенін біле аласыздар. Біріншіден ол сізге смс келеді, яғни барлық банктер емес, бірақ келеді. Егер сіз сол смс банкіге қосылсаңыз, егер сіз смс банкіге қосылмасаңыз, сіз банк арқылы біле аласыз. Тегін номеріне телефон шалуға болады. Алаяқтар қазір өте көбейіп кетті. Сондықтан мен сіздерге соның алдын алып айтып отырмын. Себебі сақ болайық. Ата анаңызға, білмейтін адамдарға осыны айтып қойыңыздар. Осыны екінің біріне көрсете бермесін. Инстаграм болсын, әлеуметтік желі болсын, салмасын. Себебі бұл былай айтқанда пин код ардыңғы. Сондықтан бұны екінің бірі емес, алыс таныс, кез келген адам біле бермеу керек. Ал алдыңғы цифрасын білгенімен, ең бастысы мына артыңғы цифрасын білмесе болды. Алдыңғы цифрасын, аты жөнін, датасын білсе, ол ештеме етпейді. Ол сіз мысалы мен ақша жіберейін деп едім, алдыңғы цифраның және датасын жазып жіберсе жаза беріңіз. Ең бастысы артқы цифрасын жібермеңіздер. Себебі ол интернетмен қайтып айтып отырғанын кешірім сұраймын, бірақ қайтып айтайын, интернет арқылы төлем жасап қояды. Яғни сіздің карточкаңызды пайдаланып ақша кетеді. Содан кейін сіз тапқан ақшаңыздың бәрі кетіп қалуы мүмкін. Банк ол кеткен ақшаны сізге қайтармайды. Достар, менің басқа да видеомда қарап шығуды сұраймын. Өзіңізге керекті видеолар табасыздар. Соның ішінде YouTube, Инстаграм туралы және WhatsApp, мысалы GTA ойын ойнағыңыз келсе, қандай ноутбук барады білмесеңіз, сізге көруге болады. OLX туралы көруге болады. Мысалы қарапайым сұрақ, бірақ оны жазу үшін сұрақ қойғаннан кейін маған шығаруға тура келді. Плейлистте өзіңізге керекті. Мысалы, сіз техника туралы білгіңіз келеді. Техника, яғни барлық техника болмаса да, өзіңізге керекті техникаларды көре аласыздар. Мысалы, сізге бір жазулар түсінбейсіз. Мысалы, бір сөздерге, интернет сөздер қазір кейде түсініксіз болады кейбір адамдарға. Мысалы, хэштег деген не? Немесе донат, let's play, задр, пиар деген сөздер бұл естімеген сөздер кейбір адамдарға. Сондықтан осында керекті видео, конечный заставка деген сал. Осы видеоларды сіз қараған керек болады өздеріңізге. Біліп жүремін, жазыламыз, лайк басамыз.